Шахарда бұрын-соңды кездеспеген ерекше құс құтқарылды. Дене тұрқы ірі өңіріміздегі өзге қанаттыларға ұқсамайтын белгісіз құс туралы орман шаруашылығы мамандарына жекеменшік қонақ үй иесі хабарлаған. Шетел әрекетке көшкен Жамбыл облыстық орман шаруашылығы және аумақтық инспекциясының мамандары тексеру барысында күтпеген қонақтың қызыл кітапқа енгізілгені жабайы алып әупілде құсы екенін анықтады. Дәрігерлер жабайы құста жұқпалы аурулардың белгілері жоқ дейді. Құстың қанаттары, аяқтары сау және өз бетінше ұша алатындығы туралы анықтама дайындалып, әупілде құсы табиғат аясына, тіршілік ортасына қайта жіберілді. Бір қызығы, әупілде Ресейдің қызыл кітабына енгізілген, жойылып кетудің аз-ақ алдында тұр. Елімізде де сирек кездесетін қос қанатты қазан айының соңына дейін жылы жақтарға ұшып кетеді екен. Қарашаның қара суығында жалғыз құстың қалаға қалай тап болғаны белгісіз.